ән шырқап болдық, енді сырласып, сұхбатта сайық. Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, бүгін Дина мен Дұрыс студиясында менің аса құрметтатын ағамның бірі Медеу Арынбаев келіп отыр. Арынсаға. Армын, қош көрдім. Мен де өте қуаныштымын, уақыт тапқаныңызға. Дина мен Дұрыс, ойбай, естім, қалай болады екен бұл. Өзімді мені аса бір қорғаған, алып тасқан бір дипломдарым жоқ десең де. Жаңа, мен айтайын дегенім, дейді, кандидаттық науқ бірдеңе ондайларым жоқ. Дина мен Дұрыста оқығанымнан гөрі тоқығаным мен бөліскім келеді. Өте дұрыс аға, рахмет, шын мәнінде. Бұл жерде біз біреудің ақылын сынайын деп жатқан жоқпыз, өйткені өмірден алған тәжірибенің өзі көпшілік үшін азық болар. Бәрі-бәрі есімге, есімге, білімденге көктемдің кешінге. Сені ғана сүйемін дедім, сенге сүйем дедің, Алматының кешінге. Бәрінің есіндегі бұл әнді еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін білет. Әннің хит болғанына біраз уақыт болса да трендтен түскен емес. Әуенді танытқан Медеу болса, Сарағаштың саңлағының жұлдызын жаққан жас қанат байқауы. Қанша тамағы жүзінде толмайтын келді. Ебан жұмыс сөйіз. Айып ұрсын. Қапыда қолға күрсіп, қалмағайсың. Қапыда қолға түрсіп. Бүгінде Медеу Арынбаев тенор тембрін өзіндік стилін жоғалтпаған жұлдыздардың қатарында, ал оның әндерін әріптестері жаңашалап, көрерменге мүлде басқа бағытта ұсынып жатыр. Жүректе жазып, дәлел айысын, күнде айдергелген махаббат есін. Соның көктемде көркіңе көз тоймай қарады. Арайлап алдан ақ көңіл ағне еттім. Күнде тұрасың қол бұлғап көкшиектен. Жаным өзіңе сырымды айталмай барама. Әншінің өзі тұрақтылықты жаны сүйеме, әйтеуір өзгеріске асықпайтын секілді. 91 құсап енді солар құсап шашын боясын, стилінді киінсін, Кореяға еліктесін. Қой қыз айсам? Стилін өзгерту керек, полностью. Қазіргі 15-18 жастағылардың стилін ұсқайталу керек. Қандай аста қалмау керек. Жылда қандай да бір жаңалық кіріп отса, жаңалықтың ізінде жүру керек. Бұндай кәрі адам құсап, біздің кезімізде өсейті өшеді деп осы отырдың керек жоқ болған. Мод өзгерсе, мод өзгерту керек. Бір жерге жабысып қалмау керек. Маманыңыздың сөзіңізбен келісесіз бе? Сіздің кармаңызды зерттеп. Өзгерем десем, түк емес маған. Неге өзгермейміз? Сізге классика ұнайды. Классика ұнайды, менің ұстаным сол. Ал мәселен, гардеробыңызда мындай свитшот, худи, тағысын тағынандай кең шалбарлар бар ма? Жоқ, керек болатын болса, дәл осылай өзгеру керек. Осы сахнаға, бүгінгі сахнаға солай дейтін болса, талап қойылса түк емес ма? Жоқ, ешкім қоймайды ғой сізге талапты. Сіз өзіңіз қоясыз ғой. Жоқ, ондай талапты қоймайды. Мен өзгеремін. Мен басқаша, мәселен, осы бір жастардың қазіргі осы вайбына бөленейінші деп. Неге жоқ деп отырсыз? Айтыңызшы. Шаблон, стереотиптер бар ма? Әлде шектеулер бар ма деп ойлайсыз? Жоқ, ондай шектеулер. Жоқ, өзімнің. Мен сол Ермек Серкебаев уақытында мен үшін Алатау өнердегі. Әлібек Мұсайыштың іздерін жалғастыру қалғым біледі мен. Қараңызшы, Google-да сіз Медеу Арынбаев деп жазсаңыз, қандай поисковикте не қандай сұрақтар шығады екен деген сұрақпен мен мазаланып қараған болатынмын. Сөйтіп Медеу Арынбаев десек, ең бірінші қойылатын сұрақ жасы нешеде деген сұрақ екен. Ой, оны бірі білмейді ма? 56-та ғой жасыңыз.
Елу алты, сіздің ойыңша, сіз жассыз ба? Әлде сіз... Жас. Қартайып қалдыңыз ба? Жоқ. Қалай? Жоқ. Адамда өткен екі жас болады ғой, биологиялық. Және физиологиялық. Ұстанымды киініп жүрген етіп, қартайдым деген ой емес. Мен жаспын. Мен қартайынды, қартайым деген бейді, қартайын деп. Ал сол жас болғаныңыз, ол немен өлшенеді деп ойлайсыз? Ол сенің энергетикаңмен, беріп жатқан тазалығыңмен. Егер ырғақ артыңда сондай драйв беріп тұрса, сол драйвпен... Неге Медеу Арынбаевтың бір жаңаша әні осындай драйвпен болмасқа? Көп ондай ән. Мысалы, құрғалы келген жоқпын. Ақ маңдайлы мен. Махаббат заңы деген әндер бол, пожалуйста. Аға, көптен көп рахмет. Өзің естелік осы сәтті пайдаланып сыйлай жүрейді. Рахмет. Осының ішінде барлық дүние. Бірақ енді мен енді ол жастар сияқты жастардан қалатынымда аздап уақытымнан қалып қойғанымды мойындаймын. Кармолық, мәселен, кей-поп туралы айтып жатыр. Мәселен, 91 мен коллаб жасау. Түгемес. Кей-попың қаяқтан шықты да, джаз-роктан шықты біздің кездегі. Джаз-рок. Джаз-рок, ол бая классика. Кей-поптарын, содан кейін кей-поп, сол джаз-роктың әдірен баған бір балдар ғой, шешімелер, немерелер. Сол сияқты ол бізден қалған. Беді, ал мәселен, коллаб туралы сұрадық қой. Коллаб? Кіммен коллаб жасайтын едіңіз? Калифорния деген балам бар. Оның менің бір Алматы жайлы бір ырғақты бір әнім соған келеді. Ал... Ол айтатын болып жатыр, е? Айтады. Драйвті, қуатты дауыс иесі бар, өзің мен кеше ғана әнімді оған беремін. Сен үшін жаным деген әнді оған беремін. Сіз өзіңіздің әніңізді беріп жатырсыз ғой? Беріп соның арасында. Сізде бәлкім мүлдем басқаша, сізді біз классик деп. Сенде мен сырымды, нағып сырымды, құпиямды ашқыларын кетті бірат сол. Мен сол кезде өзімнің коллаборациямды көргім бар, эксперимент жасап көргім бар сол кезде. Ал мен эксперимент жасап қойдым сізге бүгін негізінде. Сен жасап қойдың ба? Қазіргі медиа технологиялардың жоқ меде. Сіз жасайсыз, сіздікі басқаша болады мүлдем. Менікі мынау медиа технологиялардың ақылды алгоритмдердің көмегімен сізді сынап көру түрлі образдарға. Қандай? Экранға қарасаңыз, қабылдайсыз ба? Жоқ дейсіз бе? Танисыз ба өзіңізді? Көрейік. Көрейік.